Таразда жаңа туған сәбиді 1,5 миллион теңгеге сатқан акушерлерге қатысты сот үкімі шықты. Өмірге енді келіп, есімі қойылып үлгермеген нәрестен ақшаға айырбастаған қалалық көп бейінді аурухананың қос қызметкері 8 жылға сотталды. Некесіз жүкті болған 35 жастағы келіншек түсік жасатпақ болған. Алайда ақ халаттылар әйелдің ай күні жақындағанын айтып босануға көндіреді. Шақалақты сатып, табыс табуды көздеген екеуі оны алдап соққан. Осылайша өзін қылмысқа итермелеп жатқанын білген ана бірден құзырлы органдарға хабар беріпті. Кейіннен медицина мамандары мен 39 жастағы азаматша сәбиді саудаға салып тұрған сәтте қолға түсті. Сол сәттен бастап шақалақ күні бүгінге дейін қаладағы бөбектер үйінде жатыр. Құжаты сонда беріліп, есімін сондағы күтушілер қойыпты. Қазір құзырлы орган өкілдері нәрестенің биологиялық анасын ата-ана құқынан айыру мәселесін қарап жатыр. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 135-ші бабының 2-ші бөлігінің 1-ші, 7-ші, 12-ші тармақтарымен кінәлі деп таныды. Ал енді бұл іс бойынша жаза тағайындау барысында сот барлық жеңілдететін және ауырлататын мән-жайларды ескере келе, яғни әрқайсысына 8 жылдан мүлкісін тәркілеусіз бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды.